Сау саламатсыздар ма, қымбаттыларым? Бүгін еркін тақырыпта үйленіп үй болу жөнінде біраз әңгіме қозғағым келді. Бір Зейнеп апамыздың әңгімесін естіп қалдым. Оп-оңай үйленіп, оп-оңай ажырасып жатады деген Бауыржан Момышұлы атамыздың келіні Зейнеп апамыздың әңгімесін тыңдадым. Сол кісінің айтуы бойынша қазіргі жастар оп-оңай үйленеді, оп-оңай ажырасып жатады дейді. Бұған себеп не деген тақырыпта әңгіме өрбіткім келді. Себебі жастар қазіргі кезде ойланбайды, иә? Ата-аналары шығынданады, қаншама шығынға батып, тойларын жасап беріп жатады. Бір уақытта қараса, бір-бірін дұрыс таңдамадық, немесе ұнамадық деген оймен жастар ажырасып жатады. Сонда ойланып қарасақ, бұлар бұндай жолға неге түсті? Бұндай дәрежеге неге жетті деген ой келеді. Менің ойымша, бұнда дұрыс тәрбиенің болмауы, олардың қандай да бір отбасылық өмірге дайындықтары болмауы болғандықтан жастарымыз осылайынан ажырасып жатады. Сондықтан да әжелер мектебі, аналар мектебі, мектеп табалдырығынан бастап үйретілу керек пе деген мен өз ойымды айтқым келеді. Мына жоғары сыныптарға келген кезде отбасы жөнінде негізі сабақтар өту керек сияқты. Және де қыздарға бөлек, мысалы ұлдарға бөлек, аналармен немесе әкелермен кездесулер ұйымдастыру керек сияқты, өздерінен жіберген қателіктерін айтса, мысалға өмірдерінде болған, соны қайталамаңдар сендер жастар деген сияқты, немесе өмір сабақтары жөнінде көптеген сабақтар өтетін болса. Міне, қымбаттыларым, негізі бас екеу болмай, мал екеу болмас деп қазақ бекерге айтпайды. Сондықтан да отбасы болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болып тұрады. Егер де әйел ақылды болатын болса, ол отбасы өсіп өнеді дейді, Себебі әйел мойын еркекті бас деп бекерге айтпайды. Ол бас болғандықтан, ол лидер болғандықтан, ол әрдайымда алдыда жүргісі келеді. Бірақ та әйел адам мойын болып, басты ақырындап бұлай бұрама, жоқ бұлай бұрама, сол жайында ақылмен айтып отыратын болса, әрине бас оған бағынады. Сондықтан да қазақ аналары өте данышпан болған, ақылды болған. Сол жөнінде көптеген кітаптар оқып, әңгімелер тыңдап, өздерінің отбасының ұйытқысы болып, әдемі отбасын құрып, сол отбасының әжесі, қариясы атануға жетуге, алтын тойларын жасап жатуға жететін отбасын құру керек. Сондықтан да жастар үйленер кезде, отбасы болар кезде, бірінші осының дайындығын жасап алып, одан кейін барып отбасын құрсаңыздар, сіздерде өте берік, өте әдемі, адамдар қызығарлық, басқаға өнеге боларлық отбасы болады. Және де ондай отбасыларда балалары да тәрбиелі, өнегелі, үлгілі болып, олар да осындай өнегелі, үлгілі ертеңгі күні отбасын құрады. Сондықтан да жастар, егер де қандай да бір ыдыс сылдырлап, дауысы шығып жататын болса, қатты дауыспен жолдасыңыздың қабағына қар жауып қалған болса, ақырын ғана айтыңыз: қарағым, неге қар жауды, қарыңызды сүртіп берейін ақырындап қана деген сияқты, әйелдерге. Немесе күлімдеп алдынан: міне мен саған, қарағым, осындай дастархан жайдым, сенің құрметіңе, сен жұмыстан шаршап келдің ғой, отағасы деген сияқты жайнаған дастарханды көрген кезде, әрине жолдасыңыздың күлімдеп жүзіне қандай да бір әдемілік келеді, қалжыңдап, барлығы сенің құрметіңе, барлығы осы сенің арқан деген сияқты жолдасыңызға көптеген әдемі сөздерді де айтуды ұмытпаңыз. Және де не сұрасаңыз да, жолдасыңыздың тамағын ішіп болғаннан кейін, көңіл күйі жақсарған кезде ғана сұрайтын, қандай да бір сұрақтарыңыз болатын болса, қоюларыңызға болады. Оғанға дейін тек қана жақсы сөйлеп отырыңыз. Міне, қымбаттыларым, сіздердің отбасыларыңыздың ұйытқысы мен берекесін келтіретін сөз қадірі,
және де ол өзіңіздің өз қадіріңіз болады. Сау саламатта болыңыздар.